Көкшетауда облыс әкімі Мұрат Ахметжановтың қатысуымен жалынды Ақмола жастары атты облыстық жастар форумы өтті. Жыл сайын өткізілетін шара түрлі саладағы жас мамандар мен беделді конкурсанттар мен кәсіби чемпионаттардың жеңімпаздарын біріктірді. Шара жұмышы мамандықтар жылы қарсаңында адал азамат, адал еңбек, адал табыс тұжырындамасын насихаттауға бағытталған. Жиын барысында жастарды шабыттандырып, әр мамандықтың қырсырмен бөліскен сала мамандары өздерінің жеткен жетістіктермен бөлісті. Өз ісіңді жұмысыңды жақсы көру маңызды. Сонда ғана оны аса құлшыныспен атқарып еңбегінің жемісін көресің. Өз басым өндірістегі жұмыстың маңыздылығын енді түсіндім. Мұндағы менің жетістіктерім тынымсыз еңбегімнің нәтижесі. Сондықтан жастарға айтарым, өндірісті таңдаудан қорықпаңыз. Әр мамандықтың қиындығы мен қызығы мол. Сондай-ақ шара барысында жыл бойы еңбегімен ерекшеленіп, үздік нәтиже көрсеткен жастар марапатталды. Олардың арасында халықаралық, республикалық және облыстық байқаулардың жеңімпаздары бар. Осы жобада мен өз қазақ тілімді дамытатын бағдарламамен қатысқан едім. Бұл бағдарламада кісі жасанды интеллект арқылы қазақ тілін үйренеді. Менің мақсатым қазақ тілін дамыту. Осы қазақ дамыту үшін мен қазақ тілін үйрететін қосымша жасап шықтым. Ана тілімізді бірге дамытайық. Ақшалай сертификаттар және бағалы сыйлықтар жас Ақмола облыстық жастар сыйлығының иегерлері. Ақмола Power инновациялық жобасының жеңімпаздары. World Skills 2024 чемпионатының сондай-ақ үшінші халықаралық Дельфи ойындарының жүлдегерлеріне табысталды. Салтанатты шара концерттік бағдарламаға ұласты. Жанар Мақышева, Арайлым Шытырымбек, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.